2019 жылдың 1 шілдесінен бастап Қазақстан темір жолы компаниясы электрондық жол жүру билеттерін сатудың жетілдірілген жүйесін енгізді. Мамандар бұл жаңа жүйенің басты екі артықшылығын атайды. Біріншісі, адами фактордың азаюы, яғни алыпсатарлардың жолы жабылады. Екіншіден, қағазбастылықтан құтқарады. Жол мұраты жету дегенмен жаз басталысымен темір жол билеттерінің жетіспеуі жыл сайын қайталанатын сценарий. Бірінші шілде күні іске қосылған жаңа жүйе темір жолдағы алыпсатарлардың жолын кеспек, себебі билет сату жүйесі жетілдіріле түсті. Жаз болмасын, қыс болмасын, жалпы осы билет неге жоқ? Билет осы тек алыпсатарлардың қолында жүрген билеттер. Оны оларға алып беретін жаңағы жеке кассалардың өкілдері. Ол мына ескі жүйеге байланысты осындай жағдай туындаған еді. Ал енді қазір жаңа жүйе енгізгеннен кейін бос билеттер бір мезетте шықпайды сатылымға. Оның алгоритмін жаңағы автоматика өзі реттейді. Автоматты жүйе ақылды. Мысалы, егер кассир 30 секундтың ішінде 5 бір типті, яғни бір бағытта бір пойызға 5 рет тапсырыс берсе, онда касса автомат түрде 5 минутқа жабылады. Жалпы қазір ел бойынша жол жүру билеттерін сататын жолаушылар тасымалы компаниясының 233 кассасы, 4500-ден аса жеке кассалар бар. Жаңа жүйенің ең басты жаңалығы ол күту парақшасы. Ең басты жаңашылдық күту парақшасы енгізілді. Егер қандай да бір бағыт бойынша билет болмаса, өзіңізді күту парақшасына тіркеп қоясыз. Кезек бойынша пайда болған билет туралы поштаңызға хабарлама келеді. 2 сағат ішінде билетті кез келген кассадан сатып алсаңыз болады. Жаңа жүйе отандық мамандардың жобасы, жол жүру құжаттарын кассалардан, терминалдардан және интернет арқылы сатып алуға мүмкіндік мол. Гүлжан Марқабаева, Нұрғали Мамбарбаев, қорытынды жаңалықтар.